астана қаласында халықаралық мүгедектігі бар адамдар күніне орай жан шуақ қоғамдық сыйлығының лауреаттарын марапаттау рәсімі өтті бұл сыйлық қоғамдық қызметте ерекше нәтижеге қол жеткізген мүгедектігі бар адамдарға ғана беріледі дәстүрлі түрде өткізіліп келе жатқан салтанатты шарада тоқсанға жуық адам марапатталды соның ішінде ашық дауыс нәтижесінде сегіз лауреат анықталған соның бірі солтүстік қазақстандық сенситив би театры өнер ұжымы мәдениет саласындағы үздік жетістіктері үшін сыйлығының егер атанды сонымен қатар бешлер бір миллион теңге көлемінде ақшылай сыйлыққа ие болды Біз с бен осында дәрежеге жеткенімізге қуаныштымыз осы ретте аманат партиясы облыстық филиалының мүшелерімен шараны ұйымдастырушыларға ризашылығымды білдіргім келеді қазіргі таңда біздің би ұжымында қырыққа жу өнерпаздан құралған үш топ бар